баласы ананың жатырында алғаш рет қозғалысқа түскенде пенденің пешенесіне тағдыр жазылады дейді. Әргімде әртүрлі тағдыр. Бір өтігі тілі үрген тәтті тағдыр, ал енді бір өтігі қызыл тілікті қарып түсер кермек тағдыр. Ал енді кейбір өлердігі екі ортада жүрген бірде күн, бірде түн. Құлдың күнін кешкен дәмсіз тағдыр. Пешенеге қандай тағдыр жазылса, соған көнесің ау. Қайын жеткізіп солай? Жоқ, жоңыз. Мен асығыс емеспін. Алаңдамай жұмысқа барып бер. Жарайды. Бірақ абайлап жүрші, жарай ма? Жарайды. Иә, жандосқа көп адам солай қарайды. Мен көзім түсіп кеткеннен кейін қарап жатқаным ғой. Оны жаман ойламаңыз. Мен өзі осындай адамдарды көрсем жаныма жер асында. Осындай жандары жаралы мүгедек адамдарды көрген кезде бір жанашырлық сезім қатты оянып кетті. Оның үстіне осындайлар көбейіп те кетті қазір. Жап жас әпедемі жігіт осыларға тағдыр неге соншама қатал болды екен? Алла тағала пенделерін осылай жаратады екен. Есесіне адамгершілікті, мейірімділікті және де шыдамдылықты екі есе етіп беретін сияқты. Дұрыс айтасың қыз. Иә, жалпы мен байқағаным, мына азаматтың түр әлпетіне қарамай, соған деген ілтипатың өте жоғары сияқты. Сұлулық бетте емес, жүректе екенін түсіну үшін басымнан қаншама қиын жағдайлар өткердім. Біздің Аяжанның көзі тым нашарлап кетті. Дәрігерге көрсетпесек болмайды. Біздің медбике Астанаға апару керек дейді. Ол жақта ота жасату мүмкіндігі бар екен. Иә, түсінем Жанар. Қазір қаржы жағынан қысылып тұрмыз. Мемлекеттен жақын арада квота, операцияға квота бөлінеді. Соны бәріміз күтіп отырмыз. Ал әзірде Аяжанмен бірге операцияға Астанаға барасыздар. Рахмет Гүлмира Сабыржановна. Айтпесем Аяжан өте қиналып жүр. Кәне, бәрін жазып болсаңдар, өшіре берейін. Болды, апай. Иә, апай. Апаймен үлгермедім. Аяжан, сен қасында отқан баладан көшіріп жазып аламын. Жарайды, апай. Сымбат дәптерімді беріп тұр. Бәт, мен үлгермедім ғой. Қызын көшіріп аласың, орын қалдырып кет.
Ой, өткен жолы көзім көрмей батпаққа құлап, мен дәптерімді бұлғатып алғансың. Мен саған дәптерімді бермеймін. Иә, немі құлап сүрініп жүреді. Жақшы, Жандоса асырап алайын деп жатыр ғой. Сендер естідіңдер ме? Қойшы, рас па? Жандос, жолың болған екен. Бізді де асырап алатын апайлар мен ағайлар бар шығар. Рахмет. Иә, біз де біреуге керек шығармыз. Ой, Аяжан, сені ешкім керек қоя қоймас. Сап-сау біз тұрғанда көзің көрмейтін сен кімге керексің? Босқа жалма, сен көзің дұрыс көрмесе де, сен сабақты жақсы оқисың. Мә, мен дәптерімнен көшіріп алам. Рахмет, Жандос. Жанар апай, сіз маған кішкентай кезімде, сен де біреуге керексің. Сенің де үлкен отбасың, папаң, мамаң болады деуші едіңіз ғой. Мен осы уақытқа дейін күттім. Бірақ ешкім келмеді. Себебі мен ешкімге де керек емес. Өйткені менің көзім көрмейді. Саған ота жасатқан соң, сенде бәрі де жақсы болады. Сен бәрінен де жақсы көресің деп талай рет жұбаттыңыз. Бірақ, сірә ондай ғажайыптың болуы мүмкін емес. Мен бұдан былай ешкімнің мазағына қалғым келмейді. Сондықтан, сіздерден кетем деп шештім. Сау болыңыз. Сізді ешқашан ұмытпаймын. Тәрбиеленушіңіз Аяжан. Жан ғой, жинап қайда бар жатыр екен? Аяжан! Аяжан, тұра тұр! Жандос, сен мұнда не істеп жүрсің? Сен терезеден көріп, бірден шықтым. Жинап қайда барасың? Жандос, менің кетуім керек. Мен бұл жерде қалғым келмейді. Кетсең қайда барасың? Басқа апай бар ше. Жанар апай, Гүлнар апай. Ертең сені бүкіл іздейді ғой. Жандос, менің кетуім керек. Атанам тастап кеткені бай тұрсын, өзім көзімінде көрмей қалды. Мен кімге керекпін енді? Қой, өйтіп айтпа. Сен асырап алатын, жақсы, мейірімді адамдар табылады. Жүр деймін. Жоқ, өзің бара бер. Жанар апайға мені уайымдамасын деп айта саларсың. Тұра тұр. Жоқ, мен кетемін. Аяжан, машина, былай кет! Thank you.
Ешеміз. Ешеміз. Пирожки будете? Да. Екеу берсеңіз. Картошка, да? Да, да. Чай какой? Черный. С пивом. Пожалуйста. Спасибо. Сколько? Да, 100 и 2 пирожка. 160. 250. Досым, басы ақшам ақшам беремін деді. Кеше осы аптаның ішінде беремін деді. Осы аптада? Е, онда бар ғой. Ауылдан әкем беріп жүрген ақша бар. Одан осы зарплата бар, соның бәрін қосып машина аламын досым. Машина аласың ба? Машина аламын. Е, онда екеуміздің де зарплатамызды аласың. Екеуміздің? Е. Сонда сен маған қарызға берейін деп тұрсың ба? Жоқ, машинаға қосқаным сені. Е, қойшы. Ей, досым, досым. Сабина! Қай қолын. Өзіңді кімін деп ойлайсың? Менің жаныма жолаудан бұрын түріңді жөндеп ал, жарайды ма? Ал енді кете бер. Сабина, бәрі дұрыс па? Қайдан дұрыс болсын? Сол баяғы Жандос. Мен немене көрдім сол бір қызға. Е, құламасы одан әрі. Қайтекші досым. Менің түрімді көргенде әрбір жан маған жиіркенішпен немесе аяушылықпен қарайды. Білем, бірақ біреуменен өткеніңді өзгерткің келеме деп сұраса, жоқ дередім. Аяжан, сол кезде өзіңді құтқарып қалғаным үшін еш өкінбеймін. Тіпті мың жерден денеме зақым келсе де, өзіңді құтқарудан еш тайынбас едім. Сен бір елден ерекше нәзік, бейкүнә, қорғансыз,
кішкентай ғана қыз едің. Әрдайым саған пана болғым кеп тұрады. Қайдасың қазір? Ая жаным. Досым, көңіл күйің жоқ қой. Кеше айтқан қыздардың сөзін көңілің алып қалдың ба? Қайтесің ондай қыздарды? Дамир, неге мен соншалық жек көреді? Мен де адам емеспін бе? Адам үшін сөйлессе болады ғой. Білем түрім, адам шошырлық. Оқып жүргенімізге 4 жыл болды. Әлі мен бір группасы ретінде қабылдаған емес. Е, досым, олар үйткен адамды киген киіммен мінген машинасына қарап бағалайтын адамдар. Сосын келбетіне қарайды. Е, досым, сен мұндайын жоқ еді ғой сен. Сен ақ көңілі ашық жарқын жігіттің ғой. Сен достарың көп, елдің бәрі сыйлайды. Қой сен мұндайыңды. Жарайды, досым, мән бермей қойшы. Сен түні бойы ұйықтамадың, барып демалып ал. Мен қалған өзім бітіріп тастаймын. Жарай ма? Е, жоқ ой, досым. Біраз ғана қалды ғой, екеуміз бірге бітіреміз, бірге қайтамыз. Е, бірақ бар ғой, сендей досым барына бар ғой, мен Аллаға рахмет айтамын, досым. Қой, кеттік, досым. Бітір, қойық, досым. Ал, балалар, енді мына алдымызда жасайтын проектке байланысты, біз ең бірінші алдымен мына үш бұрыштардан қозғалуымыз керек. Алда жасайтын сіздердің проекттеріңіз именно мына үш бұрыштардан басталады. Осы үш бұрыштардың қалай басына басталады, содан ары қарай өздеріңіз білесіздер, иә? Осыны ең басы осы болады. Осыған өте қатты көңіл бөліңіздер, жарай ма? Алда күзгі бал келе жатыр, соған дайынсыздар ма? Жұптарыңызды таптыңыздар ма? Жоқ. Соны қарастырыңыздар, жұптарыңызды тауып, күзгі балға дайын болыңыздар. Сабақта аяқталатын уақыт болып қалды, балалар онда босысыңдар. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сабина, мен коллекция сатып алмаймын, тіктіретін шығармын. Тоғана Анжелина Джолиевна. Кеше болады. Анеля, журналың жаңа мат. Қайдағы бір модадан қалған заттарды киіп келіп жүрмесең болған дейді. Кейбір адамдар анадай түрмен жұптауы да қиын болатын шығар. Фу, айтпа, айтпа. Жандоспен біреу бара қояды деп ойламаймын, деп түріне де қарай аламын. Дамир. А? Сен осы күзгі балға барасың ба? Иә. Мен айыммен барасы шығар. Өз көптен берін алып жүрет маған. Бара қоймасал сен мен? Е, қойшы қайда ғана айтпай. Сен өзіндеме жүріп, хайымның басын айналдырып ағасын ау деймі? Е, жандос, сен кіммен барыс? Мен білмеймін.
сен ана айымның қасында жүретін Гүлзат деген қызбен барсаш. Соғыс өткенде сен туралы сұраған. Соғысын барсаш. Кімнен сұрап жүр? Айымнан ба? Е? Айымнан? Көреміз, көреміз. Қалай е, досым? Жақсы. Лада седан. Баклажан. Алдың қай тер? Алдық. Маған бересің ғой? Бермегенде, досым, саған бермегенде кімге берем? Енді автобуспен жүрмейтін болдық. Таксовать етеміз а? Е, конечно. Е, бірақ олай қазым ғой. Еркін қалай? Жақсы, үйінде жатыр ауырып. Әлі ауырып жатыр ма? Әлі ауырып. Сен неге осы мені жігіттеріме таныстырмайсың? Сенде көп қой ма? Қайдағы көп. Өзімнің еркінің бар ма? Кеше мен бір жігіттен таныстым. Фотосын көрсетейін ба? Әлі? Қараш. Сабина. Не деген красавчик болуа. Мұша, красавчик. Қайдан танысын, айтшы. Мен интернет клубта. Мен отырған өзім сабақ жазар. Жақсы телефон да? Жақсы телефон. А, номер қандай екен телефоны? Жүрмейсің. Айтып жібермеймін екенсіз. Жоқ, айта алмайды екен. Жоқ, айтып түсінікті. А, қарындас. Мүмкін екеуі бара компьютерде ойнаймыз. Ойнаймыз? Жұмыс кетті. Қандай ойнаймыз? Сіз айтыңыз. Расул болды. Екеміз таныспаппыз ғой. Сабина. Қуаныштың ба? Әдемісің ба? Қуаныштың ба? Хабарласты, кездесуге шақырды. Сіздің барасың ба? Неге? Ойланам деп айттым. Сабина, ты в своем уме? Телефоныңды алда қазір сондап айт. Мен кездесуге барамын деп. Хабарласайын. Әрине хабарласын. Алло. Сәлем, қалай? Жақсы, рахмет. Не істеп жатырсың? Иә. Бүгін кешкісін қолым бос. Сан айтайын деп. Бұл жігіт тек сымбатты ғана емес, қалтасы да қалың болды ау. Менің де іздегенім осы емес пе? Әйтеуір кездестім ау арманымдағы жігітке. Сәлемен.
Бүгінгі күн қалай өтті? Бүгінгі күн жақсы. Керемет. Азап сабақтан шешілген болса. Студенттік өмір. Иә, қызық. Қалай өзіңе оқуыңда? Әрең ұнайды. Тек соңғы көрсетіп шаршатып жүрген болса. Қаса бір мәрт. Алло? Иә, Ереке. Аха. Ойдағыдай бәрі, ешқам жемеңіз. Аха. Келісілген уақытта дайын болады. Иә, иә. Аха. Жақсы. Ой, жұмыс, шаруа дегенде. Осылай қыдыруға да уақыт таппайсың дейді. Әттен жұмыс істеп кетіп қалды. Иә. Қайда жұмыс жасайсың? Біздікі мемлекеттік сатып алу. Естіген боларсың? Иә. Аха. Одан да бөлек бизнестерім бар. Құдайға шүкір. Кішігірім кәсіпкеріміз өз алдына. Жақсы. Сабинка? Иә. Осы саған қандай жігіттер ұнайды? Маған қандай жігіттер ұнайды? Сымбатты. Ақылды. Бай жігіттерің. Сен де маған ұнайсың, білесің бе? Сенің көздерің, сондай сымбаттасың, сүйкімдісің. Менің іздеген, менің жүрегімде қызға ұқсайсың. Бір жаққа асып отырсың. Иә, сағат 11-ге дейін үйде болу керек, бұл ата-ана мойындап қалады. Қалай? Біз екеуміз келіспеп пе едік. Мен ойлаған, екеуміз осы жерден шығып, қыдыра аламыз, сосын үйге барып, демаламыз дегенде. Жоқ, Расул. Түсінбедім, Расул. Бірге қонып, демалмайдық па? Не деп тұрсың сен? Мен сенімен ешқайда да бармаймын. Мен сен ойлағандай қыз емеспін. Алло, Аселя, қалалай? Иә, иә, мен сенің маңына өтіп бара жатқан. Аха, иә, қазір 10 минутта болам, күт, иә. Жігіт деген көп ау, бірақ ешқайсы бір өзіңе жетпейді. Ішімдегі ала сапыранды, жүрегімдегі сырымды айтқызбай ұғушы едің. Қиналғанда қол ұшыңды беріп, көз жасымды ешкімге білдіртпестен орамалыңның шетіме сүртіп алатын тек бір өзің едің. Әркімнің бойынан табыла бермейтін адамгершілік пен мейірімділік сенің бойыңда тасып тұратын. Әрдайым нұрланып жүретін көздерің маған өмірді сүйуді үйретіп еді. Менің бала күнгі махаббатым. Мен үшін жанын қиған асыл адам.